Ақмола облысындағы 10 елдімекенге әлі жарық берілген жоқ. Бірнеше ондаған ауылда алапат боранның салдарынан электр желілері үзіліп, қуаттан ажырап қалған кешегі жаңалықтарымызда хабарлаған едік. Екпінді желден барлығы 97 елдімекен зардап шеккен болатын. Осы уақытқа дейін 81 ауылға жарық берілді. Ал Аршалы, Астрахан, Ерементау, Целиноград аудандары мен Степногорск қаласында 2000-нан астам абонент жөндеу жұмыстарының аяқталуын әлі күтіп отыр. Желілер қалпына келтіріліп жатыр.